Құрметті студенттер, менің аты жөнім Ашықбаева Әсем Қазбекқызы. Мен авиация колледжінің химия пәнінің оқытушысы боламын. Бүгінгі біздің тақырып өтетін ароматты көмірсутектер, яғни олардың өкілі бензол. Оқу мақсаттары бензолдың алынуы, қасиеттері және қолданылуын сипаттау. Ароматты көмірсутектер дегеніміз не? Ол бензол мен химиялық қасиеттері бензолға ұқсас қосылыстар, ароматты қосылыстар деп аталады. Жалпы ароматты атауы осы қосылыстарға тән және жағымды иістеріне байланысты қолданылады екен. Ароматты көмірсутектерде кейде арендерде деп те атайды. Ароматты көмірсутектер қанықпаған қосылыстар. Олардың химиялық қасиеттері алкендер мен алкендерден ерекшеленеді. Мысалы, бензол қос байланыс болуына қарамастан броммен қосылу реакциясына түспейді. Қарайтын болсақ, мына жақта бензолдың құрылымдық формуласы берілген бізге. Бензол көне органикалық қосылыс, оны алғаш рет 1825 жылы Майкл Фарадей ашқан болатын. Кейінірек Митчерлих бензол қышқылын әктаспен қыздырып, бензолды синтездейді. Ол сонымен қатар бензолдың С6H6 молекулалық формуласы екенін анықтады. Мысалы, мына жерде реакция берілген, бізде бензолды алу. Бензолдың құрылымын неміс химигі Август Кекуле 1865 жылы ұсынды. Кекуле ұсынған құрылымға сәйкес бензол молекуласы дұрыс 6 бұрышты пішінді болды. Мына жерден өздеріңіз қарасаңыздар болады бензол молекуласының құрылымы, яғни 6 бұрышты пішінді, яғни 6 көміртекпен байланысы бар. 6 көміртегі атомы бұрыштарда орналасқан, мені қараңыздар, бір қос байланыспен 2 көрші көміртекпен байланысқан. Жалғыз және қос байланыстар сақинаның айналасында бір-бірімен алмасады. Әрбір көміртек атомымен бір сутегі атомы мына жерде байланысады. Дегенмен, мысалы, Кекуленің сипаттамасы бензолдың құрылымын түсіну үшін жеткіліксіз болып саналады. Егер Кекуле ұсынған құрылым дәл болса, 2 көміртегі атомы 2 байланыспен байланысса және арасында 2 көміртегі атом бір байланыс болса, байланыс ұзындығы әртүрлі болар еді. Бірақ зерттеушілер бензол сақинасының ішкі бұрыштары 120 градусқа тең 6 бұрыш екенін көрсетті. Яғни олар арасындағы бұрыштың градусы 120 градусқа тең. Тиісінше бензол сақинасының тағы бір түсіндірмесі болу қажет. Мына жерде бензол сақинасы берілген, бізге қалай байланысқан, мына жерде 2 қос байланыспен аралары байланысқан болып саналады. 6 көміртек атомы және 6 сутегі атомы қарастырсаңыздар. Физикалық қасиеттері, бензолдың. Бензол түссіз, ерекше иісті, улы сұйықтық болып келеді. Ол эфир, спирт секілді органикалық ерікшіктерде ериді. Бензол полярсыз заттар үшін жақсы еріткіш болып табылады. Ол майларды, шайырларды, каучукты, йодты және күкіртті еріту үшін қолданылады. Бензол құрамындағы көміртегі көп, сондықтан жанған кезде күйлі жалын береді. Құрметті студенттер, мына жерде көруге болады, бензолдың жану реакциясы қалай өтеді. Йодтың бензолда еруін қарастырсақ болады. Мынандай ерітінді мынандай түске боялады екен. Бензолдың алынуы. Көмір шайыры бензолдың және басқа да ароматты көмірсутектердің негізгі табиғи көзі болып табылады. Ацетилен біз білеміз, алкендерге жатады, жоғары қысымды және температурада тримеризацияланады. Яғни, мысалы, қараңыздар, мына жерде реакцияны көрсеткен, тримеризация нәтижесінде біз бензолды аламыз. Ацетилен дегеніміз формуласы қандай еді? С2H2, тримеризация, яғни 3 молекуласы реакцияға түседі. Және бізде бензол сақинасы, бензолды аламыз. С6H6, Бензол мен оның туындыларын қолданылуы. 2 бензол сақинасы қосылып нафталин түседі. Мысалы, нафталиннің құрылымдық молекуласы, оның өткір, хош иісі бар және киімді көбелектерден қорғау және ванна бөлмесіндегі жағымсыз иістерді жою үшін қолданылады.
Антрацен бұл С14H10 эмпирикалық формуласы, иә, үш бензол сақинасын біріктіру арқылы түзіледі. Мына жерде бізде берілген, иә, кеңістіктегі молекуласы. Қараңыздар, үш бензол сақинасынан тұрады. Жалпы формуласы S14H10. Бұл бояу өндірісінде қолданылатын түссіз, мына жерде көрсетілген, иә, кристалды қосылыс. Мына жерде функцияның топтары органикалық заттардың, иә, әсіресе бензолдың қосылыстары берілген, иә, мына жерде бензолдың қосылыстары, олардың гомологтары, иә, және де басқа да құрылымдық формулалары берілген бізге. Фактілерді айтатын болсақ, бензол пластмассаларды, жуғыш заттарды, пестицидтерді және басқа химиялық заттарды өндіруде қолданылады. Бекіту тапсырмалары. Енді осы бекіту тапсырмаларына жауап берсек.